Қайырлы күн, Гүлназ. Добрый день, Ботагөз. Қайда бара жатырсың? Да вот, хочу город посмотреть, но мне некому его показать. Егер маған сенімділік танытсаң, онда өзіңе Астанамызды және оның көрікті жерлерін көрсетейін. Ознакомить тебя с Астаной я буду по выставке «Моя столица». Менің ойымша, көрмеде көрсетілген кітаптар қатарымен таныса келе, қызықты және пайдалы нәрселерді көріп білуге болады. А что еще есть в Астане интересного? Сені Астананың сәулеті қызықтыра ма? Я люблю смотреть на все красивое и необычное. Тогда наша дорога лежит к символу Астаны, которым стал Байтерек, достопримечательность, появление которой ознаменовало новую эпоху жизни Казахстана, связанную с переносом в Астану столицы государства. А города Казахстан президентның резиденциясы Байтеректен 300 метр қашықтықта орналасқан. Президент сарайы биіктігі 80 метр болатын 7 қабатты ғимарат. Мұнда да кез келген мекемеде сияқты экскурсия жасауға әбден болады. Ботагөз, а можно увидеть все богатства Казахстана в одном месте? Әрине, бүгінгі күні ол мүмкін. Өйткені Астанада 2001 жылы Атамекен этномемориалдық кешені ашылды. Ендігі кезекте елбасының тәуелсіздік дәуірі деп аталатын жаңа кітабын таныстыра өтсем. Егемен еліміздің бүгінгі жетістігі мен дамуы толықтай қамтылған кітап, ширек ғасыр ішінде іргетасы қаланған мемлекеттің арғы бергі тарихын танып білгісі келетін оқырманға таптырмас еңбек. Еще я хочу познакомить тебя с новой книгой «Лондоннан Астанаға дейін», которая имеется в нашем книжном фонде. Өздеріңіз білесіздер, Қазақстан Астанада халықаралық мамандандырылған Экспо 2017 көрмесін өткізуге қол жеткізді. Біз елеулі үміткер, осындай форум өткізуде тәжірибесі бар Бельгиялық Леш қаласын жеңіп шықтық. Бұл Қазақстанның зор табысы. Халықаралық көрмелер өткен 160 жылдан астам уақытта олар экономикалық алыптар саналатын АҚШ, Қытай, Франция, Германия, Ұлыбритания, Канада, Испания тағы басқа мемлекеттерде өтті. Енді олардың қатарына Қазақстан да еніп отыр. Осы кітаптың мазмұны бүкіл елдердің жетістіктерін ашады және мемлекетіміздің болашағы зор, келешегі кемелдене түсетін елеулі оқиға туралы ақпарат береді. Ботагөз, огромное спасибо. Мне так понравилось. Я обязательно расскажу об этой выставке своим друзьям и знакомым. Наша книжная выставка о самых интересных и популярных достопримечательностях Астаны будет пополняться. Мы приглашаем всех жителей города посетить нашу выставку. Назарларыңызға рахмет.